Жыл басталғалы өңірде 139 өрт оқиғасы тіркелген. Тілсіз жаудың кесірінен 4 адам қаза тауып, 3 адам түрлі дәрежедегі дене жарақатын алған. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметінің ақпарат алаңында өткен брифингте облыстық төтенше жағдайлар департаментінің өкілі баяндады. Өткен жылы өрт қауіпті кезеңі наурыз айының соңында басталған болатын. Бірден бірнеше ауданды қамтыған табиғи өрттердің салдарынан шаруашылық нысандары мен орман алқабы зардап шеккен еді. Биыл өрт қауіпті маусым былтырғыдан кешірек басталды. Алғашқы табиғи жанулар сәуірдің 2-10 күндігінде тіркелді. Жылдың басынан бері облыс аумағында 139 өрт оқиғасы тіркелді. Өрттен 4 адам қаза тауып, 3 адам түрлі дәрежеде жарақат алды. Өткен жылдың ұсас кезеңімен салыстырғанда өрттің саны 15,7% азаю байқалуда. Зардап шеккендердің саны 4 жағдайға азайды, қаза болғандардың саны өзгеріссіз. Облыс бойынша орман қорының жалпы ауданы 216.851 гектарды құрайды. Оның ішінде орман алқабы 87.932 гектар. 8 мемлекеттік мекеме осы аумақтарда ормандар мен жануарлар дүниесін қорғау қызметін көрсетеді. Рейдтік іс-шараларды өткізу мақсатында облыс бойынша 13 мобильді топ пен өртке қарсы 152 еріктілер ұйымы құрылған. Мемлекеттік өртке қарсы қызмет жоқ елді мекендерде жергілікті атқарушы органдармен өрт бекеттерін құрылу қажет. Соның жоспары бар. Жоспары әкім облысымен бекітілген. Жылдыққа сол жоспарға сай бізде 18 өрт сөндіру бекеті бар. Облысымызда сол 18 бекеті биыл 2021 жылы 4 бекет ашылып құрылуға жоспарланып отыр. Осы біздің Батыс Қазақстан облысының аумағында ғарыш мониторинг жүргізу мақсатында дала және орман аймақтарында жану нүктесін дереу нақтылау үшін төтенше жағдай департаменті Қазақстан ғарыш сапары ұлттық компаниясымен шартқа отырылды. Жасақталды бізбен, сол бізге өзінің түсірмелерін жіберіп тұрады, қай жерде өрттер болатқан дереу кезде облысым әрбір жеріне біздер өзіміздің қызметкерлерімізді жіберіп, или жаңа жергілікті атқарушы органдарға хабарлап, осындай жерде сол жұмыстары атқару үшін сол шарт жасақталған болатын. Сәуір-мамыр айларында өртке қарсы мобильді топтар мен еріктілер ұйымдарының мүшелері 73 рейдтік іс-шара өткізген. Нәтижесінде 13 жеке тұлға әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Динар Жұмабекқызы, Айбек Сағынғалиев, Дастан Оразбаев, Ақжайық телеарнасы.